Ғұмыр күннің ұсынып жақсылығын, шымылдығын жаңа күн ашты бүгін. Алғы күн ұғынғанға ұлын әсіп, жаратқанның сездірген басшылығын. Қайырлы күн сыр жұрты, тікелей эфирде жағымды жаңалық пен танымдық ақпарат сынатын қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы. Араға күн салып, өздеріңізбен қайта қауышқанымызға қуаныштымыз. Тамыз айының 24-ші жұлдызы жағымды жаңалықтарға толы болсын. Сәрсенбі сәтті өтсін деген тілекпен бағдарламамызды әсем әнмен ашамыз. Арна қосулы болсын. Эфирдегі бағдарламамызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Жақында Қазақстанда жасыл ипотека іске қосылатын болды. Ең алдымен бұл жайлы Қазақстан Республикасы премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов айтқан еді. Кейін отбасы банкі де қоршаған ортаны қорғауға арналған ерекше ипотека түрін әзірлеп жатқанын хабарлаған болатын. Ендеше Қазақстан мен ТМД елдеріне енді келе бастаған жасыл ипотеканың не екеніне, қандай ерекшелігі мен мәні неде екеніне тоқталып өтейік. Жасыл ипотека деген не? Жасыл ипотека қоршаған ортаны қорғау және сақтау талаптарына сай жобаланған жылжымайтын мүлік нысандарын сатып алу мен құрылысын салуға арнап банктердің бөлек арзан пайызбен займ беруі. Несие ұйымдарының көбі экологиялық талаптарға келгенде ең басты ұсынатын қағидасы құрылыс нысанының энергия үнемдеу жағынан тиімді әдіспен салынғаны. Ең бастысы энергия үнемдей алғаны, шығын болмағаны. Жасыл ипотеканы берудегі халықаралық талаптарға тоқталсақ, онда Еуропа елдері негізінен мына нәрселерге қарай отырып займ береді. Егер құрылыс экологиялық таза материалмен салынса,
қалдықты утилизациялау жүйесі іске қосылса, су мен жарықты, жылу мен басқа да коммуналдық қызметтерді үнемдеудің жолдары болса, маңайы абаттандырылып, жасыл желекке айналдырылса. Европадағы тәжірибелерге қарағанда, тұрғын үйдің экологиялық жағынан таза, тиімді екенін тексеретін арнайы сертификациялық стандарттар бар. Европа мен ақышта жасыл ипотеканы іске қосылғанына 10 шақты жыл болған, ал Ресейде былтырғаны алғашқы жасыл ипотека іске қосылды. Биыл енді міне елімізде де қосылғалы отыр. Қазақстандағы жасыл ипотека. Елімізде жасыл ипотека жайлы биыл алғаш айтылды. Парламент сенатының отырысында вице-премьер Ералы Тоғжанов мамыр айында елімізде жеңілдетілетін ипотеканың түрі іске қосылатындығын алғаш айтты. Жастардың басты мәселесі баспана. Жастарға арналған еліміздің үш қаласында арнайы тұрғын үй бағдарламасы бар. Нұрсұлтан, Алматы және Шымкент қалаларында. Осы жылдың соңында елдің басқа өңірлерінде де дәл осындай тұрғын үй бағдарламаларын іске қосуды ойлап отырмыз деген еді вице-премьер. Кейін Қазақстанда жасыл ипотеканың дайындалып жатқанын, әрі жақында іске қосылатынын отбасы банкінің төрағасы Ләззат Ибрагимова да мәлім еткен болатын. Оның айтуынша, бұл ипотекаға деген сұраныс қазір нарықта артып келеді, әрі төмендетілген пайызбен берілмек. Отбасы банк акционерлік қоғамының басшысы бірінші кезеңде жаңа ипотекалық өнім халықаралық қаржы ұйымдарының ресурстары есебінен іске асырылуы мүмкін деді. Екінші кезеңде мамандандырылған облигациялар шығару арқылы займдар берілмек. Банктің мәліметінше жасыл ипотека осы жылдың соңына дейін іске қосылуы мүмкін. Талаптары әзірше белгісіз, бірақ белгілісі мынау. Энергия үнемдейтін нысандардан баспана алған жандар банк төмендетілген ставкамен арнайы несие береді. Займның басқа да жеңілдіктері бар. Бұлар әзірше белгісіз. Қазақстанда энергия үнемдеу әдісімен салынған ғимараттар мен құрылыстар нысандары бар. Жарықты күннен алу, жылуды арнайы бөліп беру системалары арқылы үлестіру, лифтінің көтеріліп түсуінен энергия өндіру, терезелерді барынша үлкен ету арқылы жарықты ұлғайту сынды әдіс тәсілдер елімізде жиі қолданылады. Соңғы кездері ғаламтор желісінде ұзақ COVID деген терминді жиі көруге болады. Сарапшылар мен COVID-19 вирусымен ауырып үлгергендер оның салдарынан өте ұзақ күресуі керек болатынын айтып алаңдайды. Ал кейбіреулер аурудан толыққанды айыққаным жоқ, ағзадағы әсері әлі кетпет деген пікірде. Сонымен ұзақ COVID дегеніміз не? Оны келесі бейне материалдан бірге тамашаласақ. Лонг COVID немесе ұзақ COVID кезінде иммунды жүйе ұзақ уақыт бойы вирусты толықтай жоя алмайды. Сол үшін ол ағзада айналып жүреді және созылмалы түріне ауысады. Ол органдар мен жүйелердің үнемі зақымдалуына әкеледі, ал адам айналасындағыларға қауіп төндіреді. Лонг COVID пен пост COVID-тік синдромның айырмашылығы қандай? Көпшілік ұзақ COVID пен пост COVID-тік синдромы синонимдер деп ойлайды, бірақ кейін сарапшылар бұл түсініктерді бөлу керектігін айтуда. Себебі ұзақ COVID кезінде вирус ағзада қалады, ал пост COVID-тік синдромда иммунитет вирусты жеңді, бірақ ол үшін біраз әлсіреп қалады. Ұзақ COVID кезінде ауру белгілері толқын тәрізді, яғни жүйелі түрде қарқындықта көрінеді. Өзіңізде ұзақ COVID екенін қалай анықтауға болады? Бирмингем университеті жүргізген зерттеу нәтижелері бойынша ғалымдар ұзақ COVID-пен ауырған адамдарда болатын белгілерді анықтады. Олардың кең таралғандарын ұсынамыз. Алдымен шаш сапасының нашарлауы және оның көп түсуі, аяқ қолдарының ісіп кетуі және буындар мен бұлшық еттердің ауыруы, иіс пен дәм сезудің өзгеруі, депрессия, мазасыздық, өмірден қуаныш ала алмау, күндізгі және түнгі уақытта ентігу, шаршай беру, есте сақтаудың нашарлауы, жиіленген жүрек соғысы мен кеуде тұсының ауыруы. Тікелей эфирдегі бағдарламамызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Әр мемлекеттің басты құндылығы адам және оның қауіпсіздігі. Адамның өмірі мен денсаулығын сақтап, қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында облысымызда Абайлаңыз балалар профилактикалық іс-шарасы өткізілуде. Бұл шараның негізгі миссиясы мен мақсаты, міндеттері қандай? Балалар қауіпсіздігін қорғауда атқарылып жатқан жұмыстар қаншалықты нәтижелі? Бұл турасында студиямызға келіп жайғасқан мейманымыздан сұрап білетін боламыз. Ендеше таныс болыңыздар. Қалалық полиция басқармасы жергілікті полиция қызметінің бастығының орынбасары Алмас Сыздықов. Қадірменді көрермен, мейманымызға қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны біздің экранның төменгі бөлігінде көрсетілді.
Студия төріне қош келдіңіз, Алмас Мырза. Енді барлымызға белгілі, жақында жаңа оқу жылы басталады. Енді мектепке асыққан оқушылардың саны да артатыны сөзсіз. Енді балалар қоғамның ең осал бөлігі дейміз, олардың қауіпсіздігін бірінші орынға қойып келеміз. Енді осы балалар қауіпсіздігін жаңада арттыру мақсатында, құқығын қорғау мақсатында қандай жұмыстар атқарылып келеді? Алдымен осы сауалдан бастасақ. Өте жақсы сұрақ. Бүгінгі таңда, қазіргі таңда біздің абайлаңыз балалар атты іс-шарасы 22 тамыздың 31 аралығында қазір бірінші кезең өтуде. Соған байланысты барлық патрульдік бекеттер бар, және де ювенальды полиция қызметкерлерімен бірлесе отырып, қазіргі таңда күнделікті профилактикалық жұмыстар жүргізілуде. Себебі көше беттерде жаяу жүргіншілерден қалай өтуді, және де бағдаршамның түстерін түсіндіру жұмыстарын жүргізіліп, қазіргі таңда жүргізіліп жатыр. Барлығы жұмыс атқарылып жатыр. Енді абайлаңыз балалар профилактикалық іс-шарасы туралы айтсаңыз, мақсаты мен миссиясы қандай? Мақсаттың миссиясы көше қоғамдарда және де жолаушылардың тізбектерінде жаяу жүргіншілерде абайлап жүру. Қазіргі таңда 2022 жыл балалар жылы деп атырық. Сол балалар жылына байланысты қазіргі таңда қылмыстардың алдын алу, оны болдырмау мақсаттарында және де абайлаңыз балалармен бірлесе отырып, сол профилактикалық жұмыстарын жүргізіп отырық. Енді іс-шараға кімдер жұмылдырылуда, сол туралы ақпарат берсеңіз. Қазіргі таңда енді барлық қалалық істер басқармасы болсын, облыстық істер департаментінен болсын, барлық қызметкерлер, яғни патрульдік бекеттер бар, ювенальды полиция топтары бар, және де учаскелік полиция инспекторларымен бірлесе отырып, қазіргі таңда жүргізіліп жатыр. Енді рейдтік шаралар туралы айта кетсеңіз, қаншалықты жиі ұйымдастырылуда? Рейдтік ұйымдастыру барысында күнделікті, қазіргі таңда күнделікті рейдтік іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Себебі жасөспірім дейміз ғой, кешкі уақыттарда 23:00-ден кейін жүруге тыйым салынған заң аясында барлықтарына қазіргі таңда сол бойынша және де ойын сауық мекемелерінде жасөспірімдердің болуына байланысты соған күнделікті рейдтер ұйымдастырылды. Енді абайлаңыз балалар жедел профилактикалық іс-шарасына еріктілер тобы мен біздің қала тұрғындарының үлесі қандай қосып жатқан? Өте қазіргі таңда блогер дейміз ғой, енді блогерлердің тарапынан күнделікті жұмыс нәтижелерін көрсетуде, көмектесуде, және де халықтан да небір жаңағы әлеуметтік желілерде дейміз ғой, күнделікті салуда барлықтарына жаңағыдай жауаптарын беріліп жатыр. Енді аталмыш шара неше кезеңнен тұрады, сол туралы? Аталмыш шара енді жаңа айтып отқанда екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңі 22 тамыздан 31 тамыз аралығында, қазіргі таңда ертеңгі екінші кезеңі 1 қыркүйек пен 12 қыркүйек аралығында болады. Себебі 1 қыркүйек білім күні дейді ғой, балалардың жаңағы мектепке баруына байланысты орай профилактикалық жұмыстар сол кезде күшейтіліп жүргізіліп жатыр. Енді ақпараттық насихат жұмыстары қаншалықты жиі ұйымдастырылып жатыр халық арасында? Халық арасында күнделікті десек те болады, шыны керек енді ол жаңағындай аптасына емес, күнделікті қазіргі таңда жүйелі түрде жұмыс атқарудамыз. Енді сондай ақ қазіргі таңда қауіпсіз мектеп, қауіпсіз автобус деген сынды акциялар да ұйымдастырылады. Осы туралы да айта кетсеңіз, осы шаралар. Қауіпсіздік мектеп дегеніміз, яғни жаңа өзіңізге айтқандай, барлық қазіргі таңда Қызылорда қаласында барлық мектептерде ювенальды полиция қызметкерлері бар. Себебі ең жасөспірімдермен бірыңғай тығыз қатынаста жұмыс атқарады. Күнделікті қазір енді балабақшада да бар, балабақшаның ішінде де барлықтарына да жаңағындай профилактикалық жұмыстар дейміз ғой, осында бірінші полиция қызметкерінің мақсаты сол халықпен тығыз түрде жұмыс істеу, жол ережелерін қатаң түрде сақтау, сол мәселе бойынша күнделікті жұмыстар жүргізілуде. Енді жаңа оқу жылының басталуына санаулы күндер қалды, жаңа айта өткенімізде. Сонымен қатар енді мектеп жанында орналасқан жаяу жүргіншілер жолындағы бақылау қалай жүзеге асады? Оған дәл осы сұрағыңызға енді қазіргі таңда қала бойынша мектептердің барлықтарында жаңа айтып өткендей ювенальды полиция қызметкерлері болады, және де патрульдік бекеттер сол жаңа жаяу жүргізуші жолар кезінде бірінші кезең, екінші кезең, үшінші кезең, яғни азанғы уақытта дейміз, түскі уақытта, кешкі уақыттарда шығатындарда патрульдік бекеттер мен ювенальды полиция қызметкерлері толығымен қамтылып жұмыс атқарады. Енді осы профилактика ашылғалы жалпы аймағымызда заңға қайшы келген қандай да бір жағдайлар тіркелді ме? Тіркеліп жатыр, бірақ алайда ондай бір аса маңызды бір мәселелер емес. Енді шыны керек күнделікті өмір болғаннан кейін, қала көлемінде болғаннан кейін болып тұрады, тіркеліп те тұрады.
Я осы жол көлік қозғалысында жалпы біздің аймақ тұрғындарының ең көп жіберетін қателіктер қандай негізі? Қандай жағдайлар жиі кездеседі? Көбінесе қателік жіберілетініміз мынау қолымыздағы жүрген ұялы телефондар. Жаяу жүргіншілердің барлықтарына құлағына енді наушник дейміз ғой. Наушниктерін де салып алып, жаңағындай автокөліктердің сигналдар дейміз ғой. Көлік сигналдарына мүлдем қарамастан жаяу жүргіншіні өтіп бара жатқандар. Сол себептерден көбінесе болатыны ұялы телефон арқылы болатын нәрсе. Ұялы телефон енді қазіргі таңда жастарымыз барлығы ұялы телефон арқылсыз жүре алмайды деп те ойлаймыз ғой енді. Бірыңғай сол ұялы телефон кіргендіктен жаяу жүргіншілерге көбінесе қазіргі осындай фактілер болуда. Себебі жол жаяу жүргіншілердің жан-жағына біріншіден қарап өту керек. Ол не дегенмен автокөлік болғандықтан темір болады. Сол себепті ол жаңа сол себептен енді күнделікті болып жатқан жағдайлар болып жатыр. Ұялы телефон арқылы жаңағы құлағына наушник салып жүре беруіне. Я тұрғындарға ескертулер жасалып жатыр ғой бұл тұрғысында. Барлықтарына ескертіліп жатыр, әлеуметтік желілерде салып жатырық. Жан жақтарыңызға жаңағыдай қарап, баланың несі тәрбиесі бірінші үйден басталады, екінші айтар қоғам ғой. Сол себептен енді барлық жаңағы тұрғындарға айтатынымыз, балаларды жіберетін алдында ұялы телефондарына асылына мән берсе екен деп айтамыз. Сол жұмыстармен жүргізілуде. Енді жол көлік қозғалысында жалпы көліктерін шамадан тыс асырып жылдамдығын жатқан жандар көп кездесіп жатыр ма жалпы? Енді кездестіреді, бірақ кездестіру барысында енді біздің қазіргі таңда енді бейне камераларымыз бар. Жылдамдықта тезде жүрулеріне байланысты өзіміздің патрульдік бекеттер бар қалада жұмыс істеп жатқан. Сол бойынша анықталған жағдайда хаттамаларын рәсімдеп беріліп жатыр. Енді балалар қауіпсіздігін одан әрі сақтау мақсатында жалпы аймақ тұрғындарының қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында тағы нендей жұмыстар жүзеге асырылып жатыр? Алдағы уақытта біршама жұмыстар енді қазіргі таңда жұмыс жоғымыз барлық біршама жұмыстар жүргізілуде. Енді тұрғындарға да және де ертеңгі мектеп кезеңі басталғанда да барлық жасөспірімдермен жаңағы қылмыстың алдын алу сосын абайлаңыз іс шаралардың барлықтарын өту барысында күнделікті профилактикалық жұмыстар жүргізіліп бағдаршам түстері дедік жаңағы жаяу жүргіншілер жолаушыларынан абайлап өтуіне барлықтарына сұхбаттар беріледі, сұхбаттармен жұмыс атқарамыз. Енді бүгінде кәмелет жасқа толмаған мектеп оқушыларының түнгі уақытта жүруі де өте көп кездесіп жатқан шығар енді. Демалыс уақыты деп уақытқа қарамай, иә? Қазіргі таңда енді көптеген кездесуде, бірақ барлықтарына жаңағы айтып кеткендей ювеналды полиция тобының бар, патрульдік бекеттер бар, күнделікті 23:00-ден кейін жасөспірімдердің ата-ананың қадағалауынсыз және де ата-анасы жоқ көшеде жүргендерді барлықтарын анықтап ата-аналарына Қазақстан Республикасының 442 бабының 2 бөлігінде көзделген, яғни 23:00-ден таңғы сағат 06:00-ге дейін ата-ананың қадағалауынсыз жүруге болмайтындығы тыйым салынған. Сол бойынша бір жыл ішінде 2 рет қайталанған жағдайда бірінші жағдайында ескерту беріледі, екінші жағдайында айыппұл салынатын барлықтар қазіргі таңда енді қала бойынша да облыс бойынша да барлығы енді сол жаңағы 442 бабының 2 бөлігімен жұмыс атқарылуда. Енді баланың қауіпсіздігіне үйдегі ата-ана жауапты ең алдымен. Одан кейін енді мектеп ұстаздарының бұған қаншалықты қатысы бар? Енді мектеп ұстаздарында енді бірінші ата-ана ғой, не дегенмен, екінші сол жаңа мектептен күнделікті мектептің әкімшіліктерімен де бірге тәрбие жауаптарымен бірлесіп күнделікті жаңағы профилактикалық жұмыстар жүргізіп, сұхбаттар жүргізілуде, әлде де жолын табады, жұмыс жалғастырылуда. Енді Алмас мырза, сөз соңында бала қауіпсіздігін сақтауда қала тұрғындары ата-аналарға айтар кеңесіңіз болса? Енді қала тұрғындары және қала қонақтары барлықтарыңызға енді баланы жол жүру ережелерінен қатаң түрде сақтауын және де жол жолақтарынан жан-жағына қарап өтуін соны қатаң түрде бақылауға алсаңыздар дейміз. Барлықтарыңызға соны айтамыз. Бала тәрбиесімен айналысып жаңағындай көшелерде жүгірмеуі, жүрмеуі сол сұрайтынбыз. Алмас мырза, енді уақыт бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз. Енді адам қауіпсіздігі жолында жасап жатқан жұмыстарыңыз әрдайым жемісті табысты болсын. Аман сау болыңыз. Рахмет.
тұрар күлім көздері қызы көркем жылы сөздері осында өзге қандай ел бар Олы жақын көркем мінезді көңіл адал үні әуесті көрдім бе сен мұндай өзге ел бар ма Күл бағын жайнаған бұл-бұлдар заялаған өз сенің көлдерін күн нұры аймалаған Мұнар тауларын көк аспан аялаған бұл жерде сан құл толынсан қанчама тандырлар табысқан Welcome to Қазақстан еліміз шақырады Welcome to Қазақстан осында қазақтың бәрі Welcome to Қазақстан әлемге жар салады Еліміз жатқырады Welcome to Қазақстан Осында қазақтың бәрі Welcome to Қазақстан Әнге жар салады Құшақ жайып бәрінді қарсалады Welcome to Қазақстан Сізі жаны сүйетін өнер тасыл Сыйлай бәлетін осындай өзге қандай ел бар Орыны мен ойнай күлетін жайдары жаз Жайнай жүретін көрдің бе сен мұндай өзге ел бар ма Күл бағын жайнаған бұл-бұлдар саялаған Өз сенің көлдерін күн нұры аймалаған Көк мұнар таулары көк аспан аялаған Бұл жерде сан жұрт оғыстан қаншама тағдырлар табысқан Welcome to Қазақстан еліміз шақырады Қазақстан осында қызықтың бәрі Welcome to Қазақстан әлемге жар салады Құшақ жайып бәрінді Қазақ елі қарсы алады Welcome to Қазақстан еліміз шақырады Welcome to Қазақстан осында қызықтың бәрі Welcome to Қазақстан әлемге жар салады Құшақ жайып бәрінді Эфирдегі бағдарламамызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Табиғат тылсымы қашанда жұмбақ, оның баршасының сырына бойлау және мүмкін емес. Себебі мұнау тылсым ғаламның ғажайыптары адамзаттың алақанына бүкіл құпиясын ашып салмайды. Сыры мен сыны әлі күнге дейін беймағлым. Ендеше назарларыңызға еліміздегі құпиясы әлі күнге дейін ашылмаған тылсымға толы жерлерді ұсынамыз. Калачи ауылындағы ұйқы дерті. 2015 жылы Қазақстанның Калачи ауылының тұрғындары жұмбақ жағдайда ұйықтап қала берді. Оларды ауыл тұрғындары да арнайы келген дәрігерлерде оята алмады. Ұйықтап оянған адамдардың көпшілігі есте сақтау қабілетінің жоғалуы, шаршау және галлюцинациядан зардап шеккен. Ғалымдар оқиғаның нақты себебін анықтай алмағандықтан үкімет тұрғындарды басқа жерге көшірді. Бір теория бойынша халық радиациядан уланған, ауылдан алыс емес жерде уран кеніші бар, бірақ тұрғындардың қан анализінде радиацияның ізі болмаған соң Ондай болжам жоққа шығарылды. Бір қызығы, кенішке жақын болғанымен көрші ауыл тұрғындары ұйықтамаған. 2020 жылы профессор Байрон Крейп ауылдағы ұйқы ауруының себебін анықтаған. Олардың айтуынша ұйқыға себеп ауыл тұрғындарының бір көзден алып шетін су себеп болған. Су кеңес одағы кезінде уран кенішінен тасталған, уран қалдықтарынан уланған болуы мүмкін. Себебі ол уақытта уран қалдықтары бөшкелерде жерге көмілген. Уақыт өте келе темір шіріп, уран қалдығы жер асты суын ластаған. Кейбір ғалымдар ұйқы дерті ауылдағы от тегі мөлшерінің аздығынан басталған белгісіз генезден туған энцефалопатия деп қортындыға келген. Шайтан көл
Шайтанкөл Жамбыл облысындағы Қарқаралы тауларында орналасқан. Оған шеттен ешқандай өзен құймайды, бірақ сонда да таза болып тұрады екен. Шайтанкөлдің кей жерлері түпсіз терең дейді. Оны зерттеушілер аңыз бойынша көлде айдахар өмір сүреді. Өлкетанушы Печерский ұзындығы 15 метрге жететін жылан іспеттес құбыжықтың көлден су ішетін жануарлармен қоректенетінін айтқан. Үңгіртас. Жеркіндігі деген атаумен елге мәлім бұл аймақ ұзынағаштан 34 шақырым жердегі Қастек өзенінің жағалауында орналасқан. Аңыз бойынша бұл жерде соплық бағыттың негізін қалаушы Қожа Ахмет Яссауи қалған ғұмырын өткізген екен. Үңгіртасқа туристерде дін ұстанған адамдар да ат басын бұрады, көбіне омыртқа, бас ауруы, көз тиюден емделетіндер келеді. Адамдардың айтуынша бұл жердегі тастардың қарғыстық айтаратын құдіреті де бар екен. Барса келмес. Барса келмес Арал теңізінің солтүстік бөлігіндегі түбек, Қызылорда облысының Арал ауданына орналасқан. Теңіз суы тартылғанға дейін ұзындығы 28 километр, енді жері 8 километр, ауданы 133 шақырым квадрат арал болған. Барса келмес туралы аңыз көп, соның бірі бұл жерде уақыттың тез өтетін туралы. Аралды зерттеуге барған топ Барса келместе тұманның ішінде адасып, 3 күн жүрген, тұманнан шыққасын өздерінің 3 ай жоғалып кеткенін естіп таңғалған екен. Уфологтар Барса келмес аралы қуатты геоактивті аймақтың ықпалында деп есептейді. Осыған байланысты барлық аномальды құбылыстар атап айтқанда осы уақыт өзгерісті орын алады. Ал кейбір теоретиктер Барса келмес бір кездері құпия зерттеулер жүргізілген арнайы сынақ аралы болған деп есептейді. Тағы бір аңыздар бойынша 1950-60 жылдар аралда Әбдіразақ есімді кісі тірлік кешкен. Оны ол жерге туыстар апарып тастаған көрінеді. Әбдіразақ бірнеше рет ұшатын тәрелкеге ұқсайтын белгісіз нысандарды байқаған. Бағдарламамызды тағы бір қызықты дерекпен жалғастырса қадірменді көрермен арнамыздан алыстамай отырсаңыздар. Бүгінде кең тараған аурудың бірі аутизм. Бұл ауру әртүрлі белгілермен жүреді. Тіпті тарихта осы ауруға шалдыққан танымал тұлғалар да жетерлік. Кейбір көрнекті тұлғалардың ғұмырнамасына зер салсақ, аутизмнің қандай да бір түрін бастан кешіргенін ұғынамыз. Бала кезден ерекше дарынға ие болған тарихи есімдер жайлы толығырақ келесі бейнеақпаратта. Аутизм белгілерінің диапазоны кең және бұл ауруға нақты анықтама беру өте қиын. Біз белгілі бір адам аутизммен ауырды, немесе зардап шегеді деп нақты айта алмаймыз. Соған қарамастан кейбір атақты адамдардың мінез құлқы аутистік белгілерімен анық байқалатын анық. Бұл жерде Билл Гейтсті, Исаак Ньютонды, Альберт Эйнштейнді, тіпті Стивен Спилбергті айтуға болады. Альберт Эйнштейн басқа адамдармен байланыс орнатуда қиындықтарға тап болған. Мектепте жақсы оқымаған, өз ойын жеткізуде қиналған. Болашақ ғалым адамдармен араласуды ұнатпағандықтан жұмыс таба алмады. Ол адамдардың өзіне жанасуына шыдай алмады. Моцарт аутизммен ауыратын танымал адамдардың бірі. Ол көптеген аутист адамдар сияқты мимиканың болуымен сипатталады. Қолдар мен аяқтардың стереотиптік қозғалыстары болды. Оның есту қабілеті сезімтал болғандықтан тым өткір және қатты дыбыстар ауырсынуды тудырды. Моцарттың көңіл-күйі жиі өзгеретін болған. Аутизм ауруына қарамастан ол көрнекті композитор болды. Чарльз Дарвиннің аутизммен ауырғаны туралы деректер бар. Ол бала кезінен жалғыз қалғанды ұнататын болған. Адамдармен араласқанды ұнатпай, жазуға әуес болған. Жазу арқылы басқалармен байланысын үзді. Оның хоббиі әртүрлі заттарды жинау болды. Қозғалыстағы стереотиптер Дарвинге тән. Бірақ ол ең ақылды адам болды және эволюциялық доктринаны жасады. Оны өмірінің соңына дейін ұстанды. Танымал режиссер Стэнли Кубрик аутизм ауруынан зардап шекті. Ол Аспергер синдромымен ауырған. Түсірілім алаңында ұсақ түйек нәрселерге өстеніп, өзін дөрек ұстайтын болған. Бобби Фишер. Көптеген адамдар барлық уақыттағы ең ұлы шахматшы деп есептейтін американдық шахмат гроссмейстері Бобби Фишер де өзінің аутист тұлғасының үлкен шоғырлануына сүйене отырып, өзінің ломбард ойынын жасады. Леонардо да Винчи. Оның кемелдікке ұмтылуы кейде құмарлыққа айналды. Моно Лизаның еркін бояуға 12 жыл уақытын жұмсаған деп айтылады. Әрине мұнда мінез құлқы аутистикалық ерекшеліктермен сипатталатын бірнеше танымал адамдар ғана аталған. Біз бұл көңіл күй туралы көбірек білсек, атақты адамдар арасында аутизмді тани аламыз. Бұрын аутизммен қазіргідей мамандар айналыспайтын. Бұл ауру өте жас, бірақ қазір оны диагностикалау және сәтті емдеу әдістері бар. Қазір аутист балалар ерте жастан бақыланады. Оларға терапияның заманауи әдістері жүргізілуде. Қадірменді көрермен, бағдарламамыздың екінші бөлімінде қазіргі таңда қоғамда аса талқыға, қызу талқыға түсіп жатқан тақырып төңірегінде әңгіме өрбітетін боламыз. Ал дәл қазір әсем әуен тыңдап алсақ, арнамыздан алыстамаңыздар.
жалама, жаламаған балмұздық болғанда елдер шалама айтшы. Соны маған, маған ауылдағы анама қолғабыс бол деп шамалы уақ келгенім зен болсын көрсетесің қаланың ұсқа. Айтшы неге құрпиға. Культурадан, сен мұғалым физкультурадан, екеулеттіп кемадан, ақша жинасық болмай ма айтшы. Соны маған, маған, қарық болып балаға, жыл қайда сақталаға, сиыр салып үшмезгіл үлгі боп айналаға жүрген. Есі жаман, бұрдиған. Қай жереге мачымаған кабриолетте қалағаныңды тауып беремін саған ауылда қалшы жаным. Қадырменді көрермен, тікелей эфирдегі бағдарламамызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Елдегі көкейкесті мәселелердің бірі дизель отынының қымбатшылығы және тапшылығы болып отыр. Жұртшылық көңілінде алаңдаушылық бары және айқын. Ендеше уақытты көп созбай, бұл мәселе төңірегінде студия мейманымен сұхбаттасатын боламыз. Ендеше таныс болыңыздар. Облыстық кәсіпкерлік және өнеркәсіп басқармасының бөлім басшысы Бағдат Әлиев. Қадырменді көрермен, тақырып төңірегінде қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі бөлігінде көрсетілген. Студия төріне қош келдіңіз, Бағдат Мырза. Енді бүгінгі ең өзекті болып тұрған мәселелердің бірі осы дизель отынының қымбатшылығы, әрі тапшылығы болып отыр. Енді елімізде дизель отынының күрт қымбаттауы байқалады. Мұның негізгі себептері қандай? Алдымен осы сауалдан бастасақ. Саламатсыздар ма? Жаңағы айта кеткен мәселеңізге қысқаша тоқтала кетсек, ағымдағы жылы қаңтар айында Қазақстан Республикасының энергетика министрінің бұйрығына сәйкес шекті бағалар бекітілген болатын. Ол Ай-92 және де дизель отыны Ай-92-міз бізде шекті баға оңтүстік Қазақстан бойынша 182 теңге болатын болса, солтүстік батыс Қазақстан облыстарында 187 теңге шекті баға бекітілген болатын. Сонымен қатар дизель отыны солтүстік батыс Қазақстан облыстарында 260 теңге болатын болса, біздің Қызылорда облысы сонымен қатар оңтүстік облыстарына 230 теңге шекті баға бекітілген болатын. Қазіргі уақытта сол шекті баға әлі күнге дейін жаңағы айтамыз ғой, жанар құю бекеттерінде сол бағамен сатылуда. Енді күрт қымбатшылық бар деп халық арасында өте бір қызу талқыға түсіп жатыр. Оның себебі неде деп ойлайсыз? Күрт қымбатшылық болғанда ол 21 тамызда осы жақында аталып өткен энергетика министрінің бұйрығына өзгерістер енгізілген болатын. Ол жерде айта кетсек, Қызылорда облысы да жаңағы оңтүстік облысы болсын, шекті баға 230 теңгеден өзгерген жоқ. Бұл жерде тек өзгергені
Қазақстан Республикасының азаматтары жеке куәлігімен немесе жүргізу куәлігі болса, болмағанда жаңағы автокөліктердің жүк немесе автобус үлкен деген КамАЗ секілді техникалардың тіркеу куәлігі болып жаңағы жанар құяр бекеттерінде көрсетсе, ол шекті баға 230 теңгеден бір тәулігіне 300 литрге дейін лимит қойылған болатын. Бұған дейін лимит болған жоқ. Сонымен қатар жаңа қымбаттау деген баға, бұл жерде 450 теңгені айта кетсек, бұл шет елден келіп жатқан, бізде Запад Европа, Запад Батыс Қытай мен Батыс Еуропа трассасындағы жүруші, тасымалдаушы көліктердің нерезиденттер ғой, шет елдік азаматтар, бұлар куәлігін немесе тіркеу куәліктерін көрсете алмағандықтан Қазақстан Республикада бұларға 450 теңге, оларға дизель отыны лимитсіз беріліп отыр қазіргі таңда. Соны дұрыс жағына түсіну керек, өйткені Қазақстан Республикасының азаматтарына бұл баға 230 теңгемен қалып отыр. Жаңа солтүстікте 260 теңге болса, бізде Қызылорда мен оңтүстікте 230 теңге. Бірақ лимит бір тәулігіне 300 литр қойылған болатын. Егер де 300 литрден астам алам дейтін болса, біздің Қазақстан Республикасының азаматтары ол кезде лимитсіз 450 теңге бағаға болады. Енді осы лимиттің қойылуы, жалпы бағаның қымбаттауы, бұл біздің еңбеккерлерге кері әсерін тигізбейді ме, қалай ойлайсыз? Енді қазіргі таңда біраз талқылау болып жатыр. Біздің облысымызда енді бірқатар операторларымыз бар. Ол жаңағы мемлекеттік, жаңа бюджеттік мемлекеттік органдарымыз болса, одан бөлек жаңағы мектеп немесе де жаңағы ғимараттарымыз, садигіміз бар, солардың бәрі келісімшартта отырылған міндеттемелер бар олардың алдында. Ол келісімшарттар бірін ара 230 теңгеге отырған болса, қазіргі таңда енді бағаны қымбаттатып жатыр ғой, 450 деп. Бұл өнім берушілер өздері қазіргі таңда енді 420-422 теңге деп қойып отыр деп бізге мәлімдемелер келіп жатыр. Енді бүгінгі мониторингке байланысты айта кетсек, облысымызда енді 125 жанар жағармай болса, оның ішінде 22 жанар жағармай бекеттерінде дизель отыны тапшылығы байқалуда. Енді сол себептен шамалы енді қазір министрліктермен хат алмасып, немесе жаңағы біздің бүгін премьер-министрдің бірінші орынбасарымен мәжіліс өткен болатын. Сол мәжілісте бірқатар тапсырмалар берілді. Қазір алдағы уақытта сол мәселелерді шешу бойынша тез жұмыстар атқарылып жатыр. Түсінікті. Енді Бағдат мырза, бізге көрермендерден келіп түскен сауал бар екен, ендеше бірге тыңдасақ. Қайырлы күн көрермен, сіз эфирдесіз. Менің мынау студияға қонағына қояр сауалым бар еді. Мен өзім сәлер сатумен айналысатын едім. Біз белгілі бір көздерден арзандатылған бағамен осы Сыр өңіріне әкеліп жатырмын. Жалпы енді мен жақында көрдім мына жаңалықтардан дизель отын 4 тонна дизель отын сатқан азаматқа қатысты қылмыстық іс қозғалып, ол кісіге 2,5-2,8 жылға сотталып кеткен екен. Осы орайда енді бізде қымбат болып жатыр, тапшылық болып жатыр, сонда біз басқа өңірлерден арзандатылған бағада өздеріміз әкеліп сата алмаймыз ба, қарапайым тұрғындар? Түсінікті. Жаңа сұрағыңызға рахмет. Басқа өңірлер деп жатсыздар ғой, енді ол өнім сатушы, енді өнім беруші жаңағы зауыттар болуы мүмкін, немесе жаңағы өздерін давалист деп айтамыз біз енді. Солармен келісім бірін ара соған байланысты. Енді қазіргі уақытта бізде шекті баға бекітілген, енді сатылу 230 теңге ғой. Енді 230 теңгеден аздау табылып жатса, әрине басқа өңірлерден алып әкеліп сатуға болады. Әкеп сатуға болады басқа өңірден алып? Дұрыс қой, бұл біздегі жаңағы жанар жағармай бекеттерінің басшылары немесе жаңағы операторларымыз, олар тек бір жерден алынсын немесе бір мұнай өндеуші зауыттан алынсын деген ешқандай шектеу жоқ. Өйткені әр жерде енді бұл нарық болғаннан кейін қай жерде арзандау жаңағы өнімдер болған болса, сол жақтан алып келіп сата алады. Ең бастысы шекті, біздің бұйрыққа сәйкес шекті бағадан аспауы тиіс. Бізде енді қазір заңға қайшы емес қой жалпы? Жоқ, заңға қайшылық жоқ, өйткені ол шекті бағадан асып сатып жатқан жоқ қой. Бізде қазір орташа баға Қызылорда облысында 228 теңге болып отыр дизель отынына. Біз енді мониторинг жасап отырамыз күнделікті. Жаңа Қызылорда облысында айттық қой, 125 жанар жағармай бекеттері бар деп. Әр жерде енді нарық болғаннан кейін бір кісілер 227-ден сатуы мүмкін, бір кісілер 225-ден сатуы мүмкін. Ең бастысы бізде шекті бағадан аспаса болды. Түсінікті. Бағдат мырза, тағы да көрермендерімізден қоңырау келіп түскен екен. Қайырлы күн, көрермен, эфирдесіз.
Шекті бағасы бар, немесе ол уақытта да жаңа дизель отын сияқты әлеуметтік газ отыны Қызылорда облысына келген жағдайда бізде де ол жақта газ операторлары бар. Біз енді газ жағында білмедім, неше оператор бар екен. Сол операторларға жаңа әлеуметтік бағада беріледі распределение. Мысалға 3000 тонна, 2000 тонна Қызылорда облысына бөлінсе, сол жаңа аталған газ таратқыш заправкілерге таратылады лимитімен. Ол жақта да сондай осын проблемалар бар. Ол өнім берушілерден өзі жеке барып басқа өңірлерден алып жатса, енді келісім бағаға байланысты енді тапшылық бар. Өткенде міндеттемелері болғаннан кейін көп жаңағы бекеттерде бірінші олар сол міндеттемелерге сәйкес жұмысын жасайды. Жаңағы келісімшартқа отырған мекемелері бар, жаңағы садик болсын, мекеме, әкімшілік, құқық қорғау органдары болсын. Содан жаңағы мысалға айтып жатқан жетіспеушілік деп, енді конечно әрине біздің халыққа ол көрінікте сол жетіспеушілік болып байқалады. Негізінде енді газ отының бойынша енді сұрақ энергетика басқармасына жөн болар. Түсінікті. Енді сіздер жалпы бағаның тұрақтылығына арнайы рейд жұмыстарын жүргізіп бақылап отырасыздар ма? Қаншалықты жиі бақыланып тұрады? Әрине, күнделікті біз бір рет мониторинг жасалып отырады. Қала бойынша өзіміздің қызметкерлерімізбен біз аралап, әр жанар-жағар бекеттерімен сөйлесіп, қанша қоры бар, қанша лимитпен беріліп жатыр. Кейбірге бекеттер бар, сатылымда жоқ, бірақ талонмен беріледі. Күніне 50 тонна. Кейбірге жанар-жағармай бекеттері 5 тоннаға дейін беріледі. Ол міндетті түрде күнделікті бізде мониторинг жүргізіліп отыр. Одан бөлек аудандарда өз саласы бойынша мониторинг жасалып, облысқа бізге ақпарат беріп отыр. Түсінікті. Енді өзге елдермен салыстырғанда аймағымыздағы дизель отынының бағасындағы айырмашылық қандай? Өзге елдермен әрине баға айырмашылық бар. Енді жаңа айта кеттім ғой, 21 тамызда бұйрыққа өзгеріс енгеннен кейін 450 теңге деп айтып жатыр. Ол 450 теңге тек мынау Қазақстанның ішінде не резидентінде сырт ел мемлекеттік азаматтарына ғана жүріледі. Ол одан бөлек бізде лимит 300 литрден астам алам деушілерге Қазақстан Республикасы азаматтарына ол 450 теңгеден болады. Ал басқа мемлекеттермен салыстыра кетсек, көршілес елдеріміз Ресей немесе Қырғызстан, Өзбекстандарда әрине ол жақта бізге қарағанда қымбаттау болып тұрады. Мысалға Қырғызстан елінде 360 теңгеден астам болса, Өзбекстан елінде 600 теңге жуық тұрады. Ресейдің өзінде 420-430 теңге бағалар байқалған. Бізде енді экспорттың бағасы 400-ден астам болғандықтан жаңағы болып жатыр ғой, біраз өнімдеріміз біздің экспортқа шығып жатыр деп. Кейбірген мемлекеттерде біздің сату бағамыздан арзан мемлекеттерде бар. Енді өзіңіз айта өткендей, көршілес елдерге қарағанда біздегі дизель арзандығына байланысты енді көп көлік жүргізушілері оны бізден келіп алып жатыр. Енді бұл біздегі жаңада қордың сарқылуына әкеп соғатыны сөзсіз. Осы туралы ақпараттандырып өтсеңіз. Енді бұған соң сол мәселені көп талқыланға сәйкес ойлаймыз. Кеше 21 тамыздағы бұйрықта өзгерістер енгізгені лимит қойылды, тәулігіне 300 литр ғана құйылады. Сондықтан да 300 литрден артық алып кете алмайды. Енді қазіргі уақытта ойлаймыз, алдағы уақытта қалпына келеді деп. Енді дизель отынының бағасына байланысты енді жүк көлік тасымалының шығыны да соған байланысты болып отыр ғой. Енді бұл базардағы бағаның күрт жаңадай өсуіне әкелмейді ме? Жалпы бұл мәселенің салдары қандай болмақ? Осы туралы да пікіріңізді білсек. Енді жүк тасымалдаушы компаниялардың мекемелеріміз енді ол қаңтар айынан бастап біз шекті баға қойылғаннан кейін министрлікпен бүгінгі күнге дейін әлі баға өзгерген жоқ тасымалдау бойынша. Өйткені шекті баға 230 теңге. Қазақстан бойынша енді екі жаққа бөлініп отыр. Батыс солтүстікте 260 теңге болса, бізде Қызылорда, оңтүстік, Түркістан, Алматы облыстарында 230 теңге.
ол әрине қатты әсер етпейді деп ойлаймыз. Одан бөлек азық түлік басқа да тауарларды айта кетсек, ол бастапқы сатушыдан алып Қызылордаға дейін келген жағдайдың өзінде ол өзі заңдылықтарға сәйкес 15%-дан асып сатпау тиіс. Сол бағытта енді қатты баға өсіп немесе бір-біріне әсер етеді деп ойламаймыз. Енді өңірімізде қанша жанармай бекеті бар? Айта кеттім, біздің Қызылорда облысында өңірімізде 125 жанармай бекеттері жұмыс жасауда. Енді олардың барлығында енді дизель отыны қамтылған? Жоқ, барлығы, әрине барлығында жоқ. Жаңа бүгінгі мониторингке сәйкес 22 бекетте дизель отыны тапшылығы байқалды. Енді біз тапсырыс беріп отырған мониторинг жасап отырып, ресурс ұстаушылармен барынша біздің облыстарға сол тапсырысқа сәйкес өнімдерін беруді сұрап отырып. Енді Бағдат мырза, сөз соңында жалпы алдағы уақыт еншісіне қойып отырған жұмыс жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіз. Жұмыс жоспарымызда бірінші мақсат жергілікті операторлармен бірлесе отырып, біз министрліктермен осы жақтағы Қызылорда облысындағы ахуал жағдайды дұрыс жағына түсіндіріп, өйткені біздегі тапшылық өнімдеріміз бар. Мысалға да жаңағы айтып кеттік қой, баға 450 теңге болған өзінде розничный нарықтық бөлшек саудада қымбатталып кетіп жатыр. Өйткені көп мекемелердің алдында тұрған міндеттемелер ол заң бұзушылыққа ертең алып соғуы да мүмкін. Соны біз түсіндіріп, алдағы уақытта бірқатар мәжіліс ұйымдастыруға жоспарлап отырмыз. Бүгінгі күнде де сағат 10-да бағана премьер-министрдің бірінші орынбасарымен мәжіліс өткен болатын. Сол тапсырмаларына сәйкес біз енді қазір алгоритм құру жоспарланып отыр. Ары қарай енді ойлаймыз, осы баға енді 180 күнге бұйрық күшіне енгеннен кейін 180 күнге дейін 6 ай дейміз. Жыл аяғына дейін осы шекті баға 230 теңге Қызылорда облысында тұрады деп жоспарлап отыр. Енді халық арасында жалпы ақпараттық насихат жұмыстарыңыз қаншалықты қарқынды түрде жүзеге асуда жалпы? Біз енді әлеуметтік желілерде Facebook немесе Instagram-дарда жазып отырып, кеше жақында тағы да шығып жатыр Қазалы ауданында жүк көліктерінің арасында кептіліс болып жатыр деп. Негізінде ол жерде біз хабарласып сұраған кезімізде Ресейден шыққан жүк көлігі жүргізуші азаматтар енді 2-3 күн жолда келе жатқанда заң өзгергенін білмеген екен. Енді бұған соңда болып жатқан кептілістер болады. Біздің жанар жағармай құю бекеттерінде 5-10 автокөлікке дейін енді сол жерде бір сәтте түсіп, бір суретке түсіріліп келген екен. Біз звондап қайтадан кешке таман қоңырау шалған кезде онда кептіліс болып жатқан жоқ деп, қазіргі таңда барлық ауданда онда кептіліс жоқ. Жалпы бұл жаңа жағармайдың тапшылығы бір қалыпты деп ойлаймыз. Ол өйткені түсініспеушіліктен болып жатқан жағдайлар дейміз. Өйткені біздің өзіміздің азаматтарымыз барып, неге маған бір тәулікке 300 литр беріледі деп сондай сұрақтар қойылып жатыр. Енді бізде аудандарға да түсіндіріп жатыр. Сол әр бекеттерге барып, басшылармен сөйлесіп, түсіндірме жұмыстарын жүргізіңіздер. Күтілуіне 300 литр құят болмаса, ары қарай алам деушілерге ол әрине 450 теңгеден құйып, лимитсіз алып кете беруге болады деп жатырмыз. Түсінікті. Енді Бағдат мырза, ақпаратпен бөліскеніңізге алғыс айтамыз. Уақыт бөліп келгеніңізге рахмет. Жасап жатқан жұмыстарыңыз әрдайым жемісті, табысты болсын, аман сау болыңыз. Рахмет сіздерге, сау болыңыздар. Шолпанын сөнгесін, мен сағым самақ самалы мақназым, сенің ғана өз терезің келесің. Жаным саған не дейін, не дейін деп өтейін, тағы сәулем бір қараш, армансыз болып, армансыз болып кетейін. Жаным саған не дейін, не дейін деп өтейін, тағы сәулем бір қараш, армансыз болып, армансыз болып кетейін.
жалған шырағым, жүректе бар өзің айтар бір әнім. Сағынғанда мен өзіңді көп ойлап, махаббаттың мұңына мен шыдайын. Жайып саған не дейін, не дейін деп өтейін. Тағы сәулем бір қара жормансыз ба, бармансыз ба кетейін. Жаным саған не дейін, шармансыз боп, армансыз боп кетейін. Жаным саған не дейін, не дейін деп өтейін. Тағы сәулем бір қара шармансыз боп, армансыз боп кетейін. Жаным саған не дейін, не дейін деп өтейін. Тағы сәулем бір қара шармансыз боп, армансыз боп кетейін. Тағы сәулем бір қара шармансыз боп, армансыз боп келе эфирдегі хабарымызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Қанша ақпараттық мультимедиалық кеңістікте өмір сүргенімізбен кітаптан алатын білімге жетер күш жоқ. Кітап оқу үлкен мәдениет пен интеллектуалдық жетістіктің іргетасы. Алайда кітаптың құнды құдіретін біле тұра бүгінде кітап оқуға уақытымызды жиі арнамаймыз. Тіпті балаларға да оқып бермейміз. Оны оқуға талап та қоймаймыз. Бұл әрине дұрыс емес. Баланың кітап оқуға деген қызығушылығын ояту үшін қолданылатын түрлі әдіс-тәсілдер бар. Осы ретте назарларыңызға кітапқа айдарын ұсынамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Сәлем, менің кітап сүйер көрерменім. Эфирде сендерге қызықты балалар әдебиетін ұсынып, уақыттарыңды пайдалы өткізуге арналған кітап қана жобасы. Әлемде шамамен 130 миллион кітап бар екен. Оның бәрін оқып шығу және де өзіңе пайдалысын табу мүмкін емес. Сондықтан да кітап қана жобасы сендерге жақсы кітаптарды табуға көмектеседі. Ал бүгінгі біздің басты нысан атақты ақын Әбділда Тәжібаев. Және де оның толағай ертегісі. Ертегінің авторы Әбділда Тәжібаев, ақын, драматург, әдебиет зерттеуші, ғалым, халық жазушысы. Ол кішкентай кезінен халық ауыз әдебиетін мен ұсусында бөлсіп, оқушы кезінен ақын ретінде танылған. Әбділда атаның көптеген шығармалары бар. Бүгін сендерге толағай деген ертегісі туралы айтып берем. Баяғы өткен замандарда қора-қора малы, шырайлы шүгін шөбі, бай өлкесі бар бір қауым ел өмір сүріпті. Сол елдің тұрғындары бізде бәрі бар, енді сол барымызды қорғайтын бір батырымыз болса екен деп армандайды. Көптің қалауын тәңір естіді ме, әйтеуір бір күні сондағы Саржан Мерген мен Айсұлудың отбасында алтын айдары бар, шекесі торсықтай алып бала дүниеге келеді. Жұрттың бәрі жиылып 30 күн бойы той тойлады. Ақсақалдар бата беріп, жас сәбиге толағай деген ат қойды. Толағай бір жасқа жеткенде күн нұрынан жаралғандай керемет келбетті болыпты. 4 жасқа толғанда тұлға пішіні ерекше, қуатты да күшті болыпты. Күштілігі сонша 10 баланы арқаласы да қиналмай жүре береді. Ауыл аймақ нағыз батыр туды деп шаттанып оның ержетуін күтіп жүреді. Толағайды көру үшін алыстан арнайы келетін адамдар болды. Толағай 7 жасқа келгенде үлкендер тарта алмайтын садақты тарта алады екен. Атқан оғы тасты да темірді де жарып өтеді. Толағай әкесімен еріп аңға шыға бастайды. Күндердің бір күнінде әкесі Саржан екеуі тағы да аңшылыққа шығады. Елден өте алысқа кетеді. Бір көлге келгенде толағай сәл ұйықтап тұрайын дейді. Бір кезде оянса, әкесі жолбарыспен алысып жатыр екен. Толағай ойланып тұрмай, теңбіл шұбар атына мінеді де жолбарысқа қарай шабады.
шауып келіп жолбарыстың құйрығынан ұстайды да басынан жоғары көтеріп, айналдырып, айналдырып, көлге қарай лақтырып жіберді. Жолбарыс көлге күмп етіп түседі. Толағай болса әкесіне қарап, әке, бұл не деген үлкен мысық, а? Деп таңғалады. Әкесі саржан әрі таңғалып, әрі мақтанады. Осы оқиғадан кейін бірнеше жыл өтеді. Бір жылы жазда жаңбыр шаумайып кетеді. Шөп ерте қурайды. Егін өнбейді, жұрт қатты қиналады. Ертелі кеш көкке жалбарынып, жауын сұрайды. Бұл күйзелісті көріп жүрген толағай, қайтсем жауын жаудырамын, қайтсем еліме көмектесемін деп қатты ойланы. Сөйтіп жүргенде анасы Айсұлымен әңгімелеседі. Сөз арасында анашым қандай жерге жауын жауады деп сұрайды. Анасы баласына тарбағатай деген қарлы мұзды тауда жауын көп жауады дейді. Толағай қатты қуанып кетті. Сөйтті де жолға шықты. Жол жүріп келіп бұлттарды кеудесімен бөгеп тұрған тарбағатай тауын көреді. Көп ойланбай тарбағатай тауының бір шатқалын ұрғап-ұрғап бөліп алады да көтеріп кетеді. Толағай арқалап алған бөлікте қарда, аңда, бұлақта, орманда бірге келеді. Сөйтіп толағай келген ізімен кері жүреді. Тау өте ауыр екен, толағайдың маңдайынан тер өзен болып ақты. Бірақ толағай шаршаса да тоқтамайды, жүріп отырып ел шетіне жетеді. Қалың жұрт тау көтерген толағайды көріп, қатты қуанады. Жаңбыр жауып, жер көгеріп, адам да төрт түлік мал да суға қанады. Осы кезде ұзақ уақыт шыдап тұрған толағай сүрініп кетеді де, бірақ орнынан қайта тұра алмайды. Соңғы рет апа дейді де таудың астында қалады. Ел үшін жанын аямаған толағайды ел аңыз қылып айтады. Сол маңайда жаңбыр жауған кезде бұл толағайдың жауына дейді. Міне, халқы үшін үлкен ерлік қылған толағай туралы ертегі осындай. Тыңдағандарға рахмет, тыңдамағандарға тыңдағандар айта жүріңдер. Келесі кездескенше, достар, ал мен кезекті керемет кітапты оқуға кеттім. Сау болыңдар! Тікелей эфирдегі бағдарламамыз жалғастырамыз. Республикада біргеміз білім жалпыұлттық жобасы іске асырыла бастады. Оның негізгі мақсаты волонтерлерді тарту арқылы тұрғындардың оның ішінде ауылдық жерлердегі халықтың цифрлық, қаржылық, компьютерлік сауаттылығы мен тілдерді меңгеру деңгейін арттыру. Бүгін бізде қонақта жоба жетекшісі Сымбат Абдырахманова. Тақырып төңірегінде қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі бөлігінде көрсетілді. Сымбат ханым, студия төріне қош келдіңіз. Жаңа айта өткеніміз осы халықтың цифрлық, қаржылық және компьютерлік сауаттылығын арттыру мақсатында жүзеге асып жатқан жоба туралы толығырақ айта өтсеңіз. Сәлеметсіздер ме? Бүгін студияға шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Иә, қазір елімізде үлкен жоба жүзеге асырылып жатыр. Біргеміз білім деп аталады. Жалпы біргеміз білім жобасы осы халықтың цифрлық сауаттылығын, тілдік сауаттылығы деп жатамыз, тілдерді білу және сонымен қатар компьютерлік сауаттылық. Және сонымен қатар, қазіргі таңда біз тағы бір саланы қостық, бұл өмірлік дағдыларды қалыптастыру саласын. Яғни осы салаларда білім беру арқылы халықты сауаттандыру жалпы мақсатымыз болып табылады. Және бұл жобаны іске асыруда біз волонтерлардың көмегіне жүгінеміз. Яғни осы волонтерларымыз ауыл-ауылдарда, қала-қалаларда, еліміздің барлық өңірлерінде жұмылдырып қазір жұмыс жасауда. Жоба аясында енді қанша волонтер жұмыс жасауда? Қазіргі таңда осы жылы бізде 2000 волонтер жұмыс жасауда. Волонтерлардың жас ерекшелігі әртүрлі. Оның ішінде біздің студенттеріміз де бар. Осы педагогикалық саланы, яғни мұғалім, болашақ мұғалімдер, сонымен қатар күміс волонтерлар деп айтып жатамыз. Ересек, яғни үлкен зейнет жасындағы волонтерларымыз да бар. Ол кісілер де өздерінің көмегін бізге тигізіп, осы жобаны бірге іске асырудамыз. Енді жас ерекшеліктеріне ешқандай шектеу қойылмайды ма? Иә, негізінде жас ерекшелікке біз шектеу қойып отқан жоқпыз. 18 жастан асқан болса, өзінің қабілеті болатын болса, өзінің ынтасы болатын болса, осы жобаны іске асыруда онда барлығын жаңағыдай қабылдап, өзіміздің жобамызға жаңағы тартып жатқан жайымыз бар. Жалпы бұл бір жағынан өздері үшін де және халық үшін де пайдалы болады деп ойлаймын. Енді волонтерларға қандай да бір талаптар қойылмайды ма? Сол туралы да айта кетсеңіз.
Волонтерларға жалпы қойылатын талаптар бұл жаңағы жас ерекшелігі және сонымен қатар тек қана өздерінің ынтасы, егер және сонымен қатар осы салаларда сабақ бере алу қабілеті десек те болады. Яғни тілді меңгеруі мүмкін, кейбіреулер мысалға ағылшын тілі, бір мысалға волонтерларымыз кәріс тілі деген сияқты тілдерді, жапон тілін беріп жатыр. Сонымен қатар кейбір жерлерде мысалға өмірлік дағдылар курстарын ұйымдастырып жатыр. Кейбір өңірлеріміз қазақ тіліміздің мәртебесін көтереміз деп осы саладағы жобаларды іске асырып жатыр деген сияқты. Жалпы қазіргі таңда енді түрлі қызықты жобалар, қызықты дәрістер өткізілуде. Сондықтан барлықтарын осы халықты барлығын шақырамыз осы жобаға қатысуға. Енді жоба қанша және қандай бағыттар бойынша жұмыс жасайды? Жалпы бұл енді үлкен жоба ғой, жаңа айтып жатырмыз, 2000 волонтерымыз бар жұмыс жасап жатқан деп. Одан бөлек те жылдың аяғына дейін жалғасады. Сондықтан тағы да біздің қатарымызға қосыламыз дегендер болса, біздің әлеуметтік желідегі парақшамызға жазылу арқылы біздің қатарымызға қосылуға болады. Және сонымен қатар қазіргі таңда осы жобаның аясында шағын гранттарды берген болатынбыз, яғни байқауын өткіздік. Осы байқаудың аясында 30 жобаға 300 мыңнан ақша бөліп отырмыз. Жобаларда әртүрлі болып келді. Құқықтық сауаттылық бағытында болды кейбіреулері. Кейбіреулері жаңағы балалар үйінің балаларының өмірлік дағдыларын қалыптастыру бағытында болды деген сияқты. Яғни осы салада біреулері мысалға ағылшын тіліндегі IELTS деген емтихан бар, соған дайындық ретінде болды. Түрлі саладағы болды. Яғни 30 грантты бердік, 30 жоба қазір іске асыруға басталды. Керемет. Енді бұл жобаның жалпы өміршеңдігі қандай болмақ? Неше жылға созылады? Жалпы жоба 3 жылға қарастырылып отыр. Осы 2022-2023 және 2024 жылдары іске асырылады. 3 жылдық жалпы ұлттық жоба болып табылады. Енді біргеміз білім жалпы ұлттық жобасына қатысу үшін, мүше болу үшін қандай критерийлер қойылады? Жалпы жобаны айтып өткім келеді. Бұл Қазақстан Республикасының ақпарат және қоғамдық даму министрлігі, оның ішінде азаматтық бастамаларды қолдау орталығы бар. Сол орталықтың тікелей қолдауымен жүзеге асырылып жатыр қазіргі таңда. Және кез келген жаңа айтып жатырмын, тұрғын өзі волонтер ретінде дәріс беруге де қатыса алады, немесе жаңағы тыңдарман ретінде, курстың тыңдарманы ретінде, немесе курсқа қатысушы ретінде осы біздің курстарымызға қатыса алады. Бұлардың барлығын біз осы ақпараттарымызды әлеуметтік желіге салып отырмыз. Қай жерде қандай курстар өтеді, сонымен қатар немесе жаңағы біздің волонтерларымыз ретінде қалай қатысуға болады деген сияқты ақпараттарды қамтып отырмыз. Сол жақтағы ақпараттарға қосылып қарап отырса болады. Және өздеріне қажетті ақпараттарды ала алады деп ойлаймын. Жалпы халыққа беріліп отырған үлкен мүмкіндік деп ойлаймын. Оның ішінде ауыл жастарына, ауыл халқына баса назар аударылады. Мысалға цифрлық сауаттылықта, компьютерлік сауаттылығы айтатын болсақ, бұл Дамумет бағдарламалары, немесе ЕГОФ арқылы жаңағы кез келген анықтамаларды алу деген сияқты. Бұл бір жағынан халықтың уақытын үнемдейді. Және барлық жаңағы барлығы да бізде қол жетімді ғой, тек қана соны алуға бір үйренуге, яғни мүмкіндік болып табылады. Соны пайдалануға, яғни барлық бар мүмкіндікті пайдалануға жол деп айтсақ болады. Енді бұлардың барлығы видео сабақ түрінде түсіндіріледі ме, әлде қалай? Сол ауылдық елді мекендегі әлде волонтерлар барып түсіндіреді ме? Жалпы екі түрлі жүзеге асырып жатыр. Видео сабақтар да бар, және сонымен қатар бізде осы волонтерлардың көмегімен де дәрістер оқылуда. Яғни қай форматты таңдаймын десе де өздері біледі. Барлық арнайы осы жоба үшін платформа ашқан болатынбыз. Платформамызда барлық сабақтар бойынша біздің видео сабақ дәрістеріміз бар. Соған қосылып өздері дәрістен өтсе болады. Бұл ақылы түрде жүзеге асады ма, әлде қалай? Жоқ, барлығы да тегін. Осы барлығы тегін, яғни ақысыз түрде жүзеге асырылып жатыр. Сондықтан кез келген тұрғын, кез келген еліміздің азаматы бұл мүмкіндікті пайдалана алады. Енді егер курстан тегін өткіміз келсе, қандай алғы шарттар бар? Жалпы ешқандай алғы шарты жоқ. Тек қана курсты толығымен аяқтап шығатын болса, бізде автомат түрде сол сертификатын ала алады. Бірақ әрине сертификатты алу үшін барлық сабақтарды көріп, ондағы тапсырмаларды орындап шығу керек. Сол кезде ғана біздің тараптан сертификат береді. Ал егер офлайн қатысатын болса, онда 80% сабаққа қатысу бізде міндеттеледі. Және сонымен қатар
яғни пост-тест деп айтамыз қой, сабақтан кейінгі тестті тапсыру арқылы сертификаттарын алады. Енді біргеміз білім жобасы, жалпыұлттық жобасы бұл негізі 2019 жылдан бері бастау алып келе жатқаны белгілі. Енді осы уақытқа дейін қаншама біраз дүниелер атқарылып, түрлі курстар да ашылды. Енді бұлардың барлығы қаншалықты нәтижелі болып отыр? Жалпы кез келген жоба басталғаннан кейін жылдың аяғында міндетті түрде қорытындыланады, оның нәтижесі сараланады сарапшылармен. Егер одан ешқандай нәтиже болмайтын болса, ол жоба жабылып, басқа бағыттағы жобаларға ақша бөліне бастайды. 2019 жылы бастап алған болатын біргеміз білім жобасы өзінің жақсы нәтижесін көрсеткеннен кейін қазіргі таңда әлі күнге дейін бұл жобаны жалғасын тауып, осы мүмкіндікті беріп отыр. Сондықтан алдағы жылдарда енді айтып жатырмыз жаңа тағы да бір саланы қостық деп өмірлік дағдыларды қосып отырмыз. Келесі жылдары мүмкін тағы да бір басқаша салаларды қосып, оны кеңейтетін жоспарымыз да бар. Сонымен қатар түрлі бағыт бойынша да жұмыс жасайды ғой. Мәселен, ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындауға да көмектесуге болады. Я осы туралы да айта кетсеңіз. Иә, әрине, мысалға аз қамтылған отбасылар бар, әлеуметтік жағынан ге, барлығы бірдей жаңағы ақылы курстарға бара алмауы мүмкін. Сондықтан осы жобаның аясында тегін курстарға баруға мүмкіндігі бар. Өздерінің білімін көтеруге, ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалуға, немесе жаңағы ағылшын тілінің курстарынан өтуге деген сияқты. Немесе мысалға бағдарламалау деп жатамыз, программирование. Ол да мысалға ақыл түрде баратын болса, қымбат, яғни бағасы. Ал бұл жақта барлығы тегін, сондықтан мүмкіндігінше барлық жерде осы ақпаратты таратып, мүмкіндігінше осы жаңағы пайдаланса екен деген ойымыз бар. Себебі бір жерлерде біліп жатса, бір жерлерде бұны білмей жатуы мүмкін. Сондықтан барлығымыз осыған атсақ екен деген ойымыз бар. Енді сонымен қатар ағылшын тілін мысалы үйренем десе осы жоба аясында оған үйретуші мамандардың жаңағы деңгейі қаншалықты сараланып отырады? Иә, рахмет. Ағылшын тілінде егер сабақ беретін болса, олар өздерінің волонтерлар болатын болса, егер әрине еңбек тәжірибесі ескеріледі, одан бөлек сертификаттары осы кезден алған. Және сонымен қатар ағылшын тілінде бізде арнайы деңгейді тексеретін өз тесттер бар. IELTS деп жатамыз, TOEFL деп жатамыз. Сонда егер тапсырған болса, оның балдары есептеледі. Сол арқылы курстың деңгейіне қарай мұғалімдер бөлініп отырады. Мысалға, бастапқы деңгейдегі мұғалімдер, мысалға студенттерімізді, ортаңғы деңгейдегі деген сияқты, деңгей-деңгеймен, яғни бөлінген ұстаздарымызды. Барлығының енді деңгеймен топпен жұмыс жасауын өздеріңіз қадағалап отырасыздар, иә? Иә, әрине, бізде волонтерларға арналған арнайы чатымыз бар. Сонда бірге жұмыс жасаймыз, бірге кездесіп отырамыз. Және сонымен қатар кері байланыс ретінде алып отырамыз. Міндетті түрде қатысқан студенттерден де кері байланыс аламыз, ұстаздардан да кері байланыс аламыз. Себебі бұл біздің ары қарайғы жұмыстарымызды жоспарлауға, алдағы уақытта жұмыстарымызды жетілдіруге үлкен септігін тигізіп жатады. Енді қазір талғамға талас жоқ деп жатамыз, иә? Заман ағымы өте тез өріп бара жатыр, уақытқа ілесе алмай жатырмыз тіптен. Цифрлық жүйелер болсын, технологиялар болсын қарыштап дамуда. Енді осы кезде жаңадай болып жатқан өзгерістерді ғаламтор желісіндегі соның барлығын халыққа дереу жеткізу де ең маңызды шаралардың бірі ғой. Осы тұста өздеріңізде бәсекелес қабілеттеріңізді жалпы арттырып отырасыздар ма? Ақпаратты жеткізу саласында енді көбінесе бұқаралық ақпарат құралдарымен осындай ақпараттандыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Одан басқа енді көбінесе халықтың көбісі әлеуметтік желілерде отырады. Сондықтан әлеуметтік желіде барынша ақпараттарды салып отыруға тырысамыз. Және сонымен қатар осы жаңағы волонтерларымыздың көмегімен де ақпараттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді иә, барынша қолымыздан тырысып келгенше тырысып осы мүмкіндікті халық пайдаланса екен деген ойда жасап жатқан жайымыз бар. Енді еліміздегі жалпы қай облыс басым көрсеткіш көрсетіп тұр осы жоба аясында жаңағыдай бір керемет нәтижеге қол жеткізді деп айтарлықтай? Облыстардан айтатын болсақ, Қарағанды облысынан көп волонтерларымыз, Қостанай облысынан және Қызылорда біздің өңірден де көптеген ұстаздарымыз және сонымен қатар мамандарымыз тартылуда. Оның барлығында біз қуаныштымыз. Кез келген өңір, кез келген ауылдың тұрғыны, кез келген ауданның тұрғыны бізге қатысам десе де, волонтер болам десе де, біз қуана қарсы аламыз, бірге жұмыс жасауға дайынбыз.
Және барлығын осы жобаға бірге іске асыруға шақырамыз. Енді біздің жастардың қызығушылығы қандай деңгейде? Бізде енді жастардың қызығушылығы жоғары деңгейде. Себебі жастарымыз біздің белсенді болуға тырысады. Жастарымыз өздерінің пайдасын тегізуге, көмегін тегізуге тырысады. Бұл бірінші жыл емес, айтып жатырмыз, шына біргеміз білім жобасын жүзеге асырып келе жатқаны. Бұрынғы жобалардан келе жатқан волонтерларымыз бар, тәжірибелі волонтерларымыз бар деген сияқты. Және бұл жерде үлкен жаңағы күміс волонтерларымыздың да үлкен көмегі тиіп жатыр. Ол кісілер тәжірибелі мамандар ретінде, ұстаз ретінде. Және сонымен қатар бұл бағыттағы жұмыстардың бірі бұл қаржылық сауаттылық деп жатырмыз сонағы. Бұл отбасын, жай ғана отбасын бюджетін жоспарлау болсын, немесе жеке өзінің бюджетін жоспарлау болсын, кіріс шығысын есептеу болсын, оған да мысалға өзіне бір жақсы дүниелер алады. Немесе құқықтық сауаттылық деп жатырмыз. Кез келген тұрғын мысалға өзінің құқығын білу керек дейміз, кішкентай баладан бастап деп жатамыз. Сондықтан құқықтық сауаттылықты да балалар қатысам дейтін болса, осы сабақтарды көріп шығам дейтін болса, немесе ересек адамдар мысалға айлығын есептеу бойынша көп сұрап жатады ғой, мысалға айлығым дұрыс есептелмеді, немесе еңбек демалысына байланысты. Сондай да басқа да сондағы ақпараттарды алуға мүмкіншілігі бар. Түсінікті. Енді алдағы уақыт еншісіне қойып отырған жоспарларыңыз қандай? Алдағы уақытта енді келесі жылдарын біріншіден волонтерлардың санын өсіргіміз келеді. Көбірек адамдарды, қатысушыларды қамтығымыз келеді. Және сонымен қатар мүмкін тағы да бір саланы тағы да аларымыз. Енді айтып жатырмын, биыл мысалы өмірлік дағдыларды қосып жатқан себебіміз көп адамдарда мысалға қазіргі таңда ақыл ой интеллектісіне көп мән беріледі. Мектептерде болсын, мысалға олимпиададан орын алу болсын, білім, яғни бағаға 5 алу керек деген сияқты, грантқа түсу керек деген сияқты талап көп қойылады да, ал эмоционалды интеллектіне, оның мақсат қоюына, оның уақытты дұрыс пайдалана алуына, оның креативті ойлауына, сыни ойлауына, жалпы командада жұмыс жасай алуына көп мән беріле бермейді ол дағдыларға. Алайда бұл дағдылардың барлығы ертең еңбек барысында, жұмыс барысында өте қажет дағдылар. Сондықтан былайша айтқанда soft skills деп жатамыз ғой, жұмсақ дағдылар деп жатамыз. Өте қажетті дағдылар қазіргі таңда. Сондықтан осыны қосып отырсақ, енді келесі жылы мүмкін тағы да басқа дүниелерді қосатын шығармыз деген ойымыз бар. Енді біздің тікелей эфирімізді тамашалап, осыны көріп, біліп отырған жандар, енді жаңағыдай волонтер болғым келеді, жобаға қатысқым келеді десе, қандай ұялы байланыс нөміріне хабарласса болады? Немесе қандай әлеуметтік желіден көрсе болады ақпараттар? Сол туралы ақпараттан да білсін. Жалпы әлеуметтік желілер біздің Instagram парақшамызда болсын, Facebook парақшамызда болсын, біргеміз білім деп теретін болсаңыздар, біздің арнайы ресми парақшамыз жұмыс жасауда, сонда барлық ақпараттар жазылған, сонда сауалнама бар арнайы, сол сауалнаманы толтыру арқылы біздің қатарымызға қосыла алады. Сондықтан барлығын осы жобаға шақырамыз қатысуға. Сымбат ханым, енді уақыт бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз. Нұр Сұлтан қаласынан осы бізге келіп, ақпараттандырып, Қызылорда тұрғындарын осындай жоба бар, келіңіздер деп қолдап жатқаныңызға алғыс айтамыз. Әрине, жасап жатқан жұмыстарыңыз әрдайым жемісті болсын дегіміз келеді. Аман сау болыңыз. Рахмет үлкен. Сау болыңыздар. Қадірменді көрермен, біз тікелей эфирдегі бағдарламамызды осы жерден түйіндейміз. Күн сайын жағымды жаңалық пен танымдық ақпарат ұсынатын Қайырлы күн Қызылорда бағдарламасымен бірге болыңыздар. Сіздермен бірге болғанмен Айыржан Қайратқызы, амандықта, саулықта жүздескенше. Неге келме қайда келесің, өмірдің білдім майда негесің. Достың алдында ағадал болсаң, дұшпаныңнан да пайда көресің. Басыма бүгін бақта қонады, тастай көңілім мақта болады. Бір жауым мені даттаған кезде, көп досым мақтап ақтап алады. Құлтанып тұрып күндей күлімін, дос пен дұшпанға бірдей тілегім. Бір жауым менің болмаса егер, көп досым барын білмейтін едім. Құлтанып тұрып күндей күлімін, дос пен дұшпанға бірдей тілегім. Бір жауым менің болмаса егер, көп досым барын білмейтін едім.
Сенде душпан мұрат қылады Жүзеге аспас бірақ бұлары Бір жауым мені күлкі қылғанды Мен үшін көп дос жылап тұрады Душпанға деген кетер бұл өппе Достардың сөзі жетер жүрекке Бір жауым мені жер қылған кезде Көп досым мені көтерді көпке Мен душпанға бірдей тілегім Бір жау менің болмаса егер Көп досым барым білмейтін едім Бұлданып тұрып күнді көлемі Дос мен душпанға бірдей тілегім Бір жау менің болмаса егер Көп досым барым білмейтін едім Бұлданып тұрып күнді көлемі Дос мен душпанға бірдей тілегім Бір жауым менің болмаса егер Көп досым барым білмейтін едім